12 жасқа толған балаларға арналған. Hello guys, how are you? Қалайсыздар, көңілдеріңіз қалай? Ағылшын Go арқылы ағылшын тілін үйренуге дайынсыздар ма? Yes, okay, let's go. Я қадірменді достар, ағылшын Go-дың бүгінгі санында біз pronouns дегеніміз не, possessive pronouns дегеніміз не, және де бірнеше жаңа сөздерді үйренетін боламыз. Ендеше, let's start! Я қадірменді көрермен, жалпы ағылшын тілінде ереже өте көп, қазақ тілі секілді. Я, pronouns дегеніміз не? Жалпы естіп бедіңіздер? Білмесеңіздер, ендеше менің дайындаған теле сабағыма зер салай. Let's go! Естеріңізде болсын, есімдіктердің лексикалық мағынасы жоқ және сөйлемде мағынасын өзгертпейді. Есімдіктер алдыңғы сөйлемде немесе ойда айтылған сөздердің орнын ауыстырады. Мысалы, Арман сыныптағыларды жақсы танымайды, өйткені ол сыныпқа жаңадан келді. Көріп отырған мысалда екінші сөйлемдегі ол деген есім сөз жіктеу есімдігі, алғашқы сөйлемдегі Арман сөзін алмастырып отыр. Ал енді ағылшын тіліндегі мысалдарды қарастырайық. Қуаныш studies at ESNF University. He is one of the best students. Қуаныш Есенов университетінде оқиды. Ол үздік студенттердің бірі. Ағылшын тіліндегі есімдіктердің түрлері. Олар жіктеу есімдігі, personal pronouns, I, you, he, she, it, we, they. Тәуелдеу есімдігі, possessive pronouns, my, your, his, her, its, our, there. Сілтеу есімдігі, demonstrative pronoun, this, that, these, those. Сұрау есімдігі, who, whom, what, whose, which. Some, any, somebody, anybody, somewhere, anywhere, something, anything, someone, anyone, one. Өздік есімдігі reflexive pronoun. Myself, yourself, himself, herself, itself, oneself, ourself, yourselves, themselves. Орталық өзаралық есімдігі. Each other, one other. Болымсыздық есімдігі. Negative pronoun. No, no one, nobody, nothing. Я pronouns-ты біліп алдық, бірақ pronouns-та possessive pronouns бұл бөлінеді екен. Possessive pronouns дегеніміз не? Оны да үйреніп алайық бір сабақта, иә. Possessive pronouns дегеніміз не? Possessive pronouns иемдену немесе иелік ету деген мағынада қолданылады. Мысал ретінде мына сөйлемдерді қарастырайық. This is my car. Бұл менің көлігім. This is my mother's bag. Бұл менің анамның сөмкесі. This is my father's friend. Бұл менің әкемнің досы. Бұл сөйлемді S апостроф арқылы қалай жазамыз? Ол үшін сөз кімдікі? Which деген сұраққа жауап беруі керек. Мысалы, кімнің сөмкесі? Менің анамның сөмкесі. Кімнің автокөлігі? Менің автокөлігім. Кімнің досы? Менің әкемнің досы. Қай уақытта S апострофы қолданылады? S апостроф, егер ол оның әпкесі немесе анасы деп айту үшін S апострофымен жасалады. Мысалы, Naomi Campbell's mother. The mother of Naomi Campbell деп айтылмайды. Ағылшын тілінде ер адам, әйел адам, балалар, адамдар деп айту үшін S апострофымен бірге айтамыз. Мысалы, that's children's school. Бұл балалардың мектебі. Ағылшын тілінде көпше түрде айту үшін S апострофын қолданамыз. Мысалы, there are my parents' friends. Бұл менің ата-анамның достары. Сіздерді тексеру мақсатында тест сұрақтарын ұсынамын. Қателеспей жауап беруге тырысыңыздар.
сөйлемді дұрыс аяқтаңыздар. Я, дұрыс. Do you like Chinese cats? Келесі. Я, дұрыс. I drive my mother's car. Келесі. This is my friend's flat. Дұрыс. Келесі. Я, дұрыс. He works for his father's company. Я, ағылшын тілінде жаңа сөз өте көп. Бүгінгі жаңа сөздер қандай болмақ? Білесе кеттік көрейік. Скринейджер. Ялы телефон, теледидар секілді гаджеттерден бас алмайтын жас өспірімді осылай айтыңыз. Сөздегі скрин, экран және тенейджер жас өспірім дегенді білдіреді. Текстратори. Көлік жүргізіп келе жатқан адамның орнына хабарлама теретін адамды осылай атайды. Яғни жүргізушінің хатшысы деген жаңа қызметке берілетін атау. YOLO. You only live once. Сен бір рет өмір сүресің. Бұл өмір сүруге шақыратын, мотивация беретін тіркес. Өмір қызық, мүмкіндік барда тілдерді меңгеріңіз. Саяхаттаңыз, арманыңызды шындыққа айналдырыңыз. Шынымен YOLO. HIIT High Intensity Interval Training сөзінің қысқарған нұсқасы. Оның аудармасы жоғарғы интенсивті интервалды жаттығу. Кардиоға қарағанда HIIT арықтауға тезірек әсер етеді. Әрі арзан, әрі үйлесімді деген сөзді ағылшын тілінде былай айтуға болады. Quick and dirty. Белгілеген уақытта кездесуге кел деп айту үшін against the clock деп айтасыз. Сөзімді қайтып алдым деп айту үшін to eat one's worth дейсіз. Тым қымбат тұрады. To cost an arm and leg. Қысқасын айтқанда in a nutshell. Ұнамайды, бұл маған жат не деп айту үшін it's not my cup of tea дейсіз. Я, қадірменді көрермен, конкурстың құпия сөзі бүгінгі on, in, off. Я, осы бір сөздерді жаттап жүрсеңіздер, немесе жазып жүрсеңіздер, бір айға ағылшын курсына тегін жолдама ұтып алаласыздар. Ендеше, қапы қалмаңыздар, ағылшын қоуды үзбей көріп жүріңіздер. Бүгінге ағылшын қоу тәмім, келесіге дейін жүздескенше сау саламатта болыңыздар. See you soon, bye-bye!